елде кедендік тексерулердің тиімділігі артып келе жатқан секілді. Өйткені былтыр бюджетке қосымша 25 миллиард теңге қаржы түскен екен. Дегенмен мемлекеттік кіріс органдарының қызметкерлері жемқорлыққа тәуелді көрінеді. Бұл проблемамен қалай күресеміз? Ол жайында әріптесім Риат Шони баяндап берсін. Алтын көрсе, періште жолдан таяды. Мемлекеттік кірістер органының қызметкерлері пара алуға мәжбір. Себебі олардың жалақысы төмен. Дәл осындай аргументті бүгін сала министрі Ерлан Жамаубаевтың өз айтты. Сыбайлас жемқорлықпен күресу үшін ведомство өз қызметкерлерінің жалақысын арттырмақ. Сондай кластық шендерді енгізіп, сала қызметкерлерін бірыңғай формада киіндірмек. Осылайша саладағы жемқорлықты азайтамыз деп сенеді министр. Қаңтардың соңында өткен үкіметтің кеңейтілген отырысында мемлекет басшысы өткен салықтық және кедендік түсімдер 47% төмендеп кетті десе де, бүгін сала басшысы жемісті жұмыс атқардық деп баяндады. Былтыр мемлекеттік кірістер органдары 11,5 мыңға жуық салықтық тексеру жүргізген. Бұл 2019 жылмен салыстырғанда 58% төмен. Дегенмен тиімділігі 29% артқан. Кедендік тексерулердің тиімділігі артып, бюджетке қосымша 25 миллиард теңге қаржы түсіруге мүмкіндік берді. Тағы бір жаңашылдық жеке кәсіпкерлерге қатысты болмақ. Енді елде жеке бизнесті тіркеумен жабу қазіргіден де жеңілдей түспек. Бизнесті қолдау үшін өткен жылы 700 мыңнан аса заңды тұлғалар мен жеке кәсіпкерлерге ауқымды салықты ынталандыру шаралары көрсетілді. Қазіргі кезде микро және шағын бизнес субъектілерін тексеруге 3 жылдық мораторий жалғасып жатыр. Және арнайы салық режимдерін қолданатын шағын және орта бизнес субъектілері табыс салығынан босатылды. Бұл шаралар кәсіпкерлердің 3 жылда шамамен 400 миллиард теңгені өз бизнесін кеңейту мен дамытуға жұмсауына мүмкіндік береді. Мемлекет басшы үкіметтің кеңейтілген отырысында цифрлық тәсілдерге сүйеніп, салықтық әкімшілдерді түбегейлі жұмсарту бойынша ұсыныстар дайындауды тапсырды. Ұсынылған өзгерістер 500 мыңдай жалдамалы жұмыскерді ресми жұмыспен қамтуға, еңбекақы төлеу қорының жүктемесін азайтуға, салық міндеттемелерін орындауға және ел экономикасын жаңа инвестиция тартуға мүмкіндік береді. Қазақстан 2060 жылға қарай көміртегі бейтараптылығына қол жеткізу тиіс. Бұл мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасы. Дамыған елдер секілді бізде де баламалы энергия көздері пайдаланылуы тиіс. Бұл саланың қазіргі жай-күйін үкімет отырысында энергетика министрі Нұрлан Ноғаев баяндады. Оның айтуынша, былтыр электр энергиясын өндірудің жалпы көлеміндегі 3% үлесі толық орындалды. Ендігі меже 2025 жылы 6%-ке дейін жеткізу. Қазіргі таңда елде 116 жаңартылатын энергия көздерінің нысаны жұмыс істеп тұр. Былтыр бұл станциялар өндірген энергия көлемі 3,124 миллиард киловаттқа жетті. Жалпы 2050 жылға қарай жалпы қолданыстағы энергияның тең жартысы баламалы энергия көздерінен алынуы тиіс. Осы ретте үкімет басшысы Асқар Мамин энергетика министрлігі мен КИГОК компаниясына облыстарда жаңартылатын энергия көздерінің өңірлік аймақтарын құруды тапсырды. Риат Шони, Азамат Саметов, қорытынды жаңалықтар.